Жалпы Қазақстанда креативті экономика ұғымы жақында пайда болды. Ал өзгелдер мұны пандемиядан кейінгі экономиканы түлетудің тетігі деп отыр. Тіпті 2020-2021 жылдары әлемдік экономиканың осы секторындағы өсім 15%-ға жеткен. Біркен ұлттар ұйымының өзі 2021 жылды халықаралық креативті экономика жылы деп жариялады. Әлемде 30 миллионға жуық адам экономиканың осы секторында табыс тауып жүр. Ал Қазақстандағы көрсеткіштер қандай? Шығармашылық пен айналысатын адамдардың өнімін сатуға жағдай жасалған ба? Өзгелдердің феномені неде? Амангелді Сейтханның зерттеуін көрейік. Біз домбырамызды айтып көп мақтанамыз, бірақ осы аспапты креативті тұрғыда неге әлемге сата алмаймыз? Өйткені Қазақстанның өзінде дәл осында өнер сұраныста трендке айналды. Корея өзінің кью-попын қалай әлемге танытты. Біздің осындай керемет сұлу табиғатымыз көп, бірақ оған неге турист тарта алмай отырмыз? Ал өз халқымыз неге шетелге шығуға құмар? Мына киімді көрген кезде ол қандай сериалдық екенін біліп тұрған шығарсыздар. Олар тек сериалды ғана емес, осы арқылы өздерінің киімдерін де сата білді. Ал осы кезде біздің шапанымыз неге әлі ілініп тұр? Осыған бір креатив қосып неге әлемдік брендке айналдырмасқа? Тіл, ұлттық краскілерді, оюды қосып кірген кез келген жоба ұзаққа бармайды. Бірінші, сен жобаның әлемдік деңгейге шығуы, оның табыс алып келуін ойлауың керек. Содан кейін барып сен ұлттық краскілерді аз-аздап қоса бастайсың. Дегенмен ұлттық музыка, ұлттық мәдениет, ұлттық мысалы үшін қол өнер, оның бәрі де сол жаңағы шығармашылықтың негізі бола алады. Егер Кореяны алатын болсақ, ең басты кәріс тіліне негізделген. Олар ең негізгі болып, мысалы үшін поп-музыканы алатын болайық, немесе сериалдарды, фильмдерді, кәріс дизайнерлері жасаған киімдер үлгісін, немесе басқа да бір кәріс брендтерін жарнамалап жатқанын көреміз. Корея төл өнімін сатуды жақсы меңгерген. Алдымен интернет арқылы түрлі контент жасап, тұтынушы тартады. Сұраныс артса жобаға жасырын түрде ұлттық бояуын енгізе бастайды. Бұл тәсіл соны 2009 жылы басталған. Нәтижесін 10-15 жылдан кейін көріп жатыр. Ал Қазақстанда ше? Креативті индустрия саласы осы уақытқа дейін мемлекеттік мүмкіндіктер болмаған. Енді ғана бұған көңіл бөлінуде. Заң жобасы былтыр ғана қабылданды. Біз қараша айында құрылдық. 4 ай болды. Жұмыстар енді-енді басталып жатыр. Ұлттық экономика министрлігінің дерегінше 2020 жылы Қазақстандағы жалпы ішкі өнімнің 2,8% креативті индустрияға тиесілі болған. Ғаламдық инновация индексінің рейтингінде сол жылы Қазақстан 77-ші орынға тұрақтаған. Одан кейін көрсеткіш қалай өзгергені белгісіз. Өйткені Қазақстандағы креативті индустрия саласы соңғы рет 4 жыл бұрын зерттелген. Ал саланы дамытудың тұжырымдамасы енді бекітілмек, бірақ ол қалай жүзеге асатыны белгісіз. Бұның өзін екіге бөлуге болады да, жалпымағанда. Бұл қазақстандық нарыққа жұмыс жасау. Және шетелдік нарыққа жұмыс жасау. Мысал ретінде кімнің әндерді айтуға болады да. Яғни той әндері сыртқы нарыққа шығу емес, біздің Димаштың әндерін айтуға болады, Иманбектің әндерін айтуға болады. Димаш та, Иманбек те әлемдік тұлғаға айналды. Мысалы, Димаштың былтыр Алматыдағы концертіне 68 елден фанаттар келген, 1 миллиард теңге пайда түскен. Бірақ сол Димашты неге коммерциялық жобаға айналдыра алмай отырмыз? Жалпы брендтер, олар әртістерді толықтай, мысалы үшін, қаржыландырады. Өздерінің киімдерін кигізеді, бүкіл сапарын жүріп тұруын. Меніңше қазіргі кезде енді біздің брендтердің көбісі әлі енді ғана аяққа тұрып жатыр. Сондықтан да көбісінің мұндай мүмкіндігі жоқ, иә? Басқа шетелге, мысалы үшін, Димаштың сапарын қаржыландыруға. Демек, салаға кешенді мемлекеттік қолдау қажет. Ал бұл жұмыс мәдениет және спорт министрлігіне тапсырылған. Министрлік болса, ол міндетті Қазақ туризм компаниясына жүктепті. Қазақ әлемі деп аталатын, қазақ тілді үйрететін қара шаңырақтың бағдарламасы. Бұдан басқа біз жасалып жатқан Мурал Станислав театрында жасадық Қарағандыда. Қазір ол жерге жастар жиналады, TikTok түсіретін, туристерді жинайтын бір шоғырланатын сонда жерге айналды. Компания өкілі әлемдік жобалар жасау үшін қомақты қаржы құятын инвестор табу қиын дейді. Сондықтан алдымен ішкі нарықты қамтып, қай саладан пайда түсетінін анықтау керек.
Ол үшін елу қызмет түрі экономикалық қызмет түрлерінің жіктеушісі тізіміне енгізілмек. Яғни ән айтып сурет салу бұрын тек өнер деп қаралса, енді кәсіп санатына жатқызылмақ. Ал Астана, Алматы және Шымкент қалалары шығармашылықты дамытуға ыңғайлы аймақтар тізімінде. Бірақ шығармашылық салаға жататын 22 мың кәсіпкерлік субъектісі тіркелген Алматыдағы креативті кәсіпкерлердің 85% инфрақұрылым жоқ екенін айтқан. Астанада да солай. Мысалы, Елордадағы Назарбаев университеті жанынан құрылған 5 жыл бұрын ашылған жеке креативті зертханада жұмыс істейтін Аслан мұндай орталықтарды көбейту керек деп есептейді. Большие компании работают в коворкингах. Шетелдердегі үлкен компаниялар коворкинг орталықтарда жұмыс істейді. Бұл орталықтар адамға еркіндік сыйлайды, ал креатив деген еркіндік бар жерде пайда болады. Орталықта жоба жасап жүргендердің тағы бірі Камила. Ол кенже қыз қазақстандық мультфильмнің суретін салған. Мультфильмнің YouTube-тағы трейлерінің өзі 9 миллион рет қаралыпты. Үш тілдегі өнімді өзге елдерде асығып күтіп отыр дейді. Өйткені бұл мультфильм туралы әлемдегі танымал сараптама арналарының бірі Sutherlink анонс жасаған. Осыдан кейін Камиланы шетелдік компаниялар өз қатарына шақырған. Мне предложили сотрудничество с Netflix. Netflix ұсыныс білдірді. Немесе Қазақстанда студияңды ашып берейік, бізге жұмыс істе деп жатыр. Қазір мен сияқты Marvel-дің комикстарын салып жүрген қазақ достарым бар. Бірақ біз уақытымызды қазақстандық жобаларға арнағымыз келеді. Алайда ол қиын. Демек, Қазақстандағы креативті индустрияның кенже қалуының себебі идеяның жоқтығы емес, бар дүниені сата алмау. Бұл жүйені жасайтын мамандар жеткіліксіз. Маркетологтарда жалпы осы креативті индустрияға тереңірек үңілу керек. Креативті индустрия саңғырлы. Мысалы, оған жауап ретінде бекітілген Қазақ туризм компаниясы саланы дамытудың 8 бағытын анықтаған. Ал осы саланың бәрін дамытуды туризмға жауапты бір компанияға жүктеп қою қаншалықты дұрыс? Менің көзқарасымда ол үлкен қателік. Ол ойға не үшін келді? Өйткені жаңағы біздегі үнемі айта беретін Кореяның мысалы бар. Кореяның әншілері осылай танымал болды, сол арқылы Кореяға осындай туристер келіп жатыр деген. Ал ол IT бар, ол енді ол кем ғой енді. Бір сала бойынша ғана бір компанияға, то есть бір бағыт бойынша бір министрлікке беріп қой, менше өте үлкен қателік. Ал әлем елдері бұл салаға кешенді қарайды. Мысалы, Норвегияда шығармашылық экономиканы қаржыландырудың жеке жүйесі болса, Финляндияда креативті кәсіпкерлікті дамытудың стратегиясы жасалған. Сондықтан мамандар Қазақстанда да креативті индустрияны дамытуға арналған мемлекеттік құрылым немесе агенттік қажет екенін айтады. Амангелді Айтхан, Бақтияр Омар, Апта.